Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі, Алматы қаласы білім басқармасы, Алматы сервисте қызмет көрсету колледж. Топ жетекшісі Калиева Назигүл Тоғызақовна. Бүгінгі тақырыбымыз жасөспірімдер арасындағы құқық. Мақсаты жасөспірімге құқықтық тәрбие туралы түсінік бере отырып, жасөспірімдер арасындағы белең алып отырған қылмыс пен құқық бұзушылыққа тоқталу себептерін іздеу, адамгершілік пен құқықтық сауаттылыққа тәрбиелеу. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды. Бауыржан Момышұлы. Құқық бұзушылық міндеттер нормасын бұзатын, заңға қайшы іс-әрекеттер. Кәмелетке толмағандарға тағайындалатын жаза түрлері белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан айыру, айыппұл, түзеу жұмыстары, қоғамдық жұмыстарға тарту, бас бостандығын шектеу, бас бостандығынан айыру болып табылады. Құқық бұзушылықтың түрлері тәртіптік, азаматтық, құқықтық, әкімшілік және қылмыстық бұзушылықтар. Тәртіптік құқық бұзушылық қызметтік қатынас саласында бағынушылық тәртібін бұзуға бағытталатын әлеуметтік қауіпті әрекетсіздік, ол өндірістің, қызметтік, әскери және оқу тәртібін бұзып, олардың алдында тұрған шаруашылық, әлеуметтік, мәдени, басқару және де мақсаттар мен міндеттерді орындауға кедергі болады. Бұл үшін мынандай санкциялар қолданылуы мүмкін: ескеру, сөгіс, жұмыстан шығару, оқу орнынан шығару және тағы басқа. Азаматтық құқық бұзушылық мүлік саласында және соларға қатысты жеке мүліктік емес қарым-қатынастарды және міндеттерді орындамау немесе өз деңгейінде орындамау құқықтық мөлшерін бұзу. Азаматтық құқық бұзушылық жазасы: ақы төлеу, шығынның орнын толтыру, моральдық шығынға өтем төлеу. Жауапкершілік толығымен 18 жастан басталады, кейде 14 жастан. Әкімшілік құқық бұзушылық: ұсақ ұрлық, ұсақ тәртіп бұзушылық, жолда жүру ережесін бұзу, қоғамдық орындарда психологиялық белсендіргіш заттарды пайдалану, әкімшілік жаза, әкімшілік ақы төлеу, әкімшілік қамау. Қылмыстық құқық. Жасөспірімдер арасында қылмыстық істердің көбею себептері: отбасындағы ақау тәрбие, отбасындағы материалдық әл-ауқаты, жұмыссыздық, баланың бос уақытының шамадан тыс көп болуы, ата-ана тарапынан бақылаусыз қалуы, мінез құлқының ауытқушылығы, рухани құлазу. Тәрбиесі қиын балалар тудыратын себептер: бұл үйдегі сәтсіздік, маскүнемдік, ұрыс төбелес, ұрлық, ата-аналардың және басқа отбасы мүшелерінің жеңілтек мінез құлқы, ал бәрінен жаманы ажырасу, неке бұзу, бала психикасын әсер етіп қоймай әртүрлі бұзақылықтарға әкеп соғады. Балаларын оқытуда, тәрбиелеуде ата-аналардың жауапкершілік сезімінің жоқтығы бала мінезінде мейірімсіздікті, қатыгездікті, дөрекілікті, өзімшілікті туғызады. Құқық бұзушылық істейтін жұмыстың жоқтығынан. Абай атамыз айтқандай: көйлегі көктік, тамағы тоқтық, аздырар адам баласын. Құқық бұзушылыққа жол жоқ, өйткені біз бақытты, бейбіт елде өмір сүреміз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.